әңгімелер болатын еді ғой ә, қадір түнінде үйіңе қыдыр ата келеді деген сияқты ше ол сонда қыдыр ата емес жаңағы періштелер болып тұр ғой жан жаққа тарайды әркімнің үйінде жүреді деген сияқты ше енді дұғаларды жеткзеді иә періштелер ә, <coughs> келеді деп тұр ғой енді алла тағала бірақ періштелер көзге көрінбейді иә періштелер ешкімге сезілмейді мен періштемін ассалаумағалейкум деп үйіңе кіріп келмейді да ол иә ол періштенің ә, келетіні жайлы мәліметті бізге құран жеткізді біз болды соған иман келтіреміз ә. аллаға естідік және мойынсындық болды сенеміз мұсылман періштені күтпейді иә есікт ашып қоймайды періштелер келіп жатыр екен ғой терезеден үйімізге кірсін деген секілді yeah. ондай әрекетке бармайды бұл қате түсінік бұл, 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 бұл күні жасайтын амалыңыз періштені күту емес құлшылық бағанағы айтқандай бұл бір нәрсе екінші нәрсе тағы да қате түсініктің бір қадір түнін ол қыдыр атамен шатастырады қыдыр ата ол кезінде пайғамбар болған кезінде салиқалы ізгі кісі болған дүниеден өткен қыдыр ата ол мәңгілік жердің бетін кезіп жүрмейді шариғаттың бізге тұжырымдамасы осындай да қадір түнімен ешқандай қатысы жоқ қадір түні деген бағанағы айтып отқанда не қадір түні ол өлшем түні дедік қадір түні өлшем түні дедік қадір түні тағдыр түні дедік қадір түні қадірлі түн дедік та алла тағаланың ардақтаған <coughs> түні дедік та ал қыдыр деген мағына не қыдыр деген арабтың хидр деген сөзінен шыққан қидр деген жасыл деген сөз қыдыр пайғамбар кезінде алла тағаланың берген мұғжизасы сондай ә, бір, бір жерден екінші жерге кетіп бара жатқан кезде басқан жерін жасылдандырып көгалдандырып жүретін болған екен да басқан жерінен шөп шығып деген секілді yeah. сондай жан жағын жасылдандырып гүлдендіріп жүретін кісі болған екен mm -hmm. алла тағаланың мұғжизасы сондай да жүрген жері береке кісі болған ғой енді yeah. жүрген жері береке кісі болған бірақ қадір түні қадір түні ешқандай қыдыр ата. келмейді ол үшін жаңа есік терезені жаң ашып қоюдың қажеті жоқ дастархан жаюдың қажеті жоқ қадір түні біреу келіп сізге амандасатын болса оның бармағы жоқ болатын болса ол демек қыдыр ататң бір қыдыр деген сияы бармағын санап кетпеңдер дейсіз о ондай адамды күтудің қажеті жоқ иә ондай ондай андай адамды күтудің қажеті жоқ қадір түні мен ә, қыдыр атаның ешқандай қатысы жоқ қадір түні іі қыдыр ата қадір түнінде келмейді басқа бітүн келмейді да